1992 жылғы 4 маусымда алғашқы рет тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік рәміздері бекітілді. Бұл күн мемлекеттік рәміздердің туған күні ретінде еліміздің тарихында мәңгіге қалады. Күн оның астында қалықтап ұшқан қыран бейнеленген көгілдір туымен бүкіл қазақстандықтар үшін ортақ үйдің белгісі ретінде шаңырақ бейнеленген елтаңба әлемге Қазақстан Республикасы деп аталатын тәуелсіз жаңа мемлекетті танытты. Біздің мемлекеттік рәміздеріміз алғашқы қазақстандық ғарышкерлермен бірге ғарышта қалай болғанын еске түсірмеу мүмкін емес. Мемлекеттік рәміздер мемлекетіміздің егемендігіміздің мызғымас негіздерінің бірі. Олар тәуелсіз отанымыздың қасиетті біріктіруші бейнесін танытады. Себебі біз мемлекет тәуелсіздігін ұлтты шешуші құндылықты ретінде сақтап қалудың бірнеше негізі ретінде қараймыз. Бүгінгі күні біз қазақстандық мемлекеттікті жасау жөнінде тарихи миссия табысты түрде іске асты деп нық сеніммен айта аламыз. Құрметті достар, 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні құтты болсын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Қазақстан гүлдене берсін.